Келе ғой, келе ғой. Келе ғой. Осындай Аяз ата көрдіңіздер ме осындай? Көрдіңіздер ме? Атың кім? Атың кім? Арнұр! Қошемет қойсаңдаршы бір. Әй, сол шапалақты да ұр деп айту керек па? Арнұр, не істейміз айтшы? Подарок алып келдің ба? Үйде бар. Подарок үйде бар ма? Бізге бересің ба? Бар. Точно ма? Қазір онда алып келсейші подаркыңнан жекті. Ал енді мына жақта бір би билеп бересің ба, ән айтып бересің ба? Тақпақ айтасың ба? Тақпақ айтамын. Тақпақ? Ал бәрекелді. Әдемілеп пісірген, ойыншықтар пісірген, қандай жақсы шыршамыз, ән шырқаймыз бәріміз. Екі қолда, ай, бәрекелді, шалдар не істейсің? Екі қолымызды көтеріп тұрып шапалақ ұрайық кәнекей. Міне, тамаша сыйлық. Арнұрға шапалақ ұрып салыңыз, тойда отқандай. Ай, бәрекелді. Әй, мына Аңсар інім құрбосқа шыққан жоқ бір нәрсе көрсетейін деді ғой деймін сіздерге. Айтайтыны бар ғой деймін өзім. Айтам тапақ. Аяз ата, Аяз ата. Аяз ата келді. Өте болды. Бір қолында. Тәкат соғында мағати. Бәрекелді. Аңсар, мына жақта суретке түсіп алу керек қой сенімен бірге. Мынаны ал қолыңа. Мынаны қолыңа ал. Жоқ, мынаны қолыңа ал. Мынау подарок саған Аяз атадан. Мынаны киіп ал осы жерде. Киіп ал.